Баршаға сәлем достар, сіздермен бірге Қыры Батырхан. Бүгінгі видеода біздер қазақ тиктокерлерінің аккаунтына обзор көреміз. Бірінші болып обзор қылатын аккаунтымыз бұл Пердебек болады. Пердебектің аккаунтына обзор. Қане болмаса кеттік, көрейік. Міне қазір айдиін скопировать қылғанман. Міне Ника Пердебек деп қойыпты. Пердебек ғойы деген екен. Ендігі Пердебек ғойы, бұның лайығы 68.768 лайығы бар, және галактикасы бар. Гильдия ғойылар левел 5 левел гильдиясы бар екен. Лидер Пердебектің өзі. Қош келдіңдер ғойы деген екен. Енді пропускысынан пәште хәме пропускыны алған. Бояқтан хәме пропускыны алған десейем болады. Енді элитнейден көбісін алған, көбісі қалған. Енді бұның раңғы кібрейтингте кібрейтингтен көреміз. Әзір бұны бетінде әме эволюциялардың эмоциясын қойып екен. Манаяққайым Сайдара бой, Трап, Скорпион эмоцияларын қойып екен. Енді бізде бұның несін, бұл қазір кібрейтингте платина екен. Платина 2001 39 очко жинап қойыпты екен. Енді бұның рейтинг алмазда екен. Алмаз 2-3 жұлдыз. Енді бұның мастерлері рейтингі 6 сезоннан басылап 30 сезонға шейін тоқтамай мастер болған. Енді бұның кібрейтинг көреміз. Кібрейтингінде бұл 21 сезоннан басылап 43 сезонға шейін мастер болған. Тоқтамай мастер болған екен. Енді бұның нелерін көреміз. Успех кібрейтингте топ 5-лік 535. Попадание в топ 5 35% екен. Нокдауны 2742. Хедшот 42%. Енді бұның отрядпенен онша көп ойнайды екен. Енді солоны өзіңіз көрің. Мына жерде убито машинада 24 мәрте машинамен өлтірген, өзі өлген ба сондай. Енді рейтинг отрядта хедшоты 54%, нокдаун 43.069, дабл кей 7056, поднято 5801 екен. Трипл килл 2119. Квадра килл 486 екен. Бұның MVP 4464. Временный керек емес. Оружиелеріне Х-8, АК-47, Юмпи эволюциялары қойып тұрыпты. Енді бұна жерде чүткі оружиелер бар. Міне, егер қалесеңіз, мына жерде міне айдиін жазып қойып, егер өздеріңізге керек болса, сол айдиін көріп, жазып, өздеріңіз көрсеңіз болады, түрже тастасаңыз болады мәселен. Енді міне Пердебектің аккаунтына обзор қылып болдық. Ендігі нәубеттегі бұл Дако болады. Дако бұл тиктокерден сіздер жақсы танисыз ба, танымайсыз ба білмедім, бірақ бұл есеңгінің нормальный тиктокері. Міне Ника Элс Дако деп қойған екен. Кулагы бар. Бұның кулагы бар екен. Аккаунты зор. 66 уровень. Гильдиясы Legends level 6.
тек легендалар деп жазып койду экен. Енді бұның Аделайда менен турупты экен. Бұл Аделайда менен 224 нейден бері 224 күннен бері тұрған екен. 224 күннен бері тұрды. Енді бұның бір шапка, футболка all the way skin қойып қойды почти. Мына жерге гильдияға қосыл, гильдия деген гильдиясын қойып қойды, шаш қойып қойды, дробовик қойып қойды, ауемнің 11 уровенге күшейгенін қойып қойды екен. Бұның анимациясы бар екен, бірақ менде загрузка қылынбаған себеплі анимациясы маған көрінбепті. Енді қазір анимациясын загрузка қылып көрсететін боламын. Бұның киімлері олдский киім, водолазка киіп қойыпты. Міне анимациясы загрузка болды. Ламборджинида келе деген. Міне Ламборджинида келді. Ламборджини ма, Феррари ма. Бұның успех КБ-да міне ойнайтын топ 5-і 753, попадание в топ 5 27% екен. Хедшоты 59%. Бұның бұл рейтингін көру шарт емес, көрмей болды. Бұның оружиелері, список желаний дегенлері, берді. Не көріп тұрғаныздай, менде көбісі загрузка етілмеген. Міне Даконың обзор еттік. Енді Даконың ID керек болса жазылып тұрыпты. Ендігі нәубеттегі бұл Сусано өтірік емес, бірақ шындық дегенде көп айтатын тиктокер Сусано. Міне біздер копирайт қылғанман, енді Макс Сусано деп ат никін Макс Сусано деп қойған екен. Макс Сусано 71 левел, 38.685 лайкі бар. Гильдиясы Максичай левел 7 левелі гильдиясы бар екен. Қош келдің деп жазып қойыпты екен. Енді бұның хаммесіне пәшті эволюцияларын, жетілік эволюцияларын қойып деген. Мұна аяқ бетіне чөткі скинлер қойып қойды, гүл эмоцияменен. Бұның да енді анимациясы бар екен, бірақ маған көрінбепті. Загрузка қылып қазір көрсететін боламын. Міне загрузка қылдым, чөткі анимациясы бар екен. Енді бұның успех КБ-сы топ 5 хедшот, чөткі ғой. Бұның анимациясы маған ұнады, Макси Чайдың анимациясы ұнады, Макси Сусаноның анимациясы ұнады. Бұның енді егер ID керек болса нәрге жазып қойпан, көрген болсаңыз болды. Міне Сусаноның аккаунтына обзор болды. Ендігі нәубеттегі бұл сылқ етем деген бұл Армашок. Армашоктың аккаунтына обзор болады ендігі. Давайте кеттік. Міне сылқ етем ғой деген Армашоктың ID-ін жазып атырман, копирайт етіп алған едім. Менді никін сылқ етем ғой деп қойып қойған екен. Анимациясы Наруто анимация ма, сондай анимация қойып қойды екен. 82 уровень аккаунт, 84.081 лайгі бар екен. Енді бұның аккаунтында бұның значогы, пәшті әмесінде значок бар еді. Бұның гильдиясы Black Soul. Бұл өзінің гильдиясы емес, өзінің гильдиясы жоқ. Аделайданың гильдиясында жүрді. Аделайданың гильдиясы бұл. Енді бұның несі қойып қойған, бұлам Сусаноға ұқсап 7 левеллік эволюцияларын қойыпты екен. Енді бұның аккаунтын көрсек, бұлам 6 сезоннан басылап 30 сезонға шкем мастер болған. Успех КБ топ 5. Бұлам зор,
нормальный ойнайды, сылқ етеді. Аккаунты зор, өзі зор. Короче, ең главный қолында ястребі тұрыпты. Ястребінде сылқ етеді. Мына жерлер оқу шарт емес. Міне значок бар. Black Soul'да жүріпті. Егер ID керек болса, ненеше жазып қойпан. Міне Армашоктың сылқ етем ғой дегендің аккаунтынан көрдік. Ендігі нәубеттегі бұл СНГ регионының стримері, тиктокері Аделайда болады. Аделайданың көруге қане кеттік. Давайте көрейік қане аккаунтын Аделайданың. Не Аделайданың ID жаздым, енді бұның аккаунтын көреміз. Міне, бұның аккаунтында анимациясы көрінді, және де бұл 80-ші левел СНГ регионының стримері, тиктокері, сұлу қызы десем болады. Бұның лайы енді айталмады 105-кі. Бұның гильдиясы, міне Black Soul өзінің гильдиясы, 5-ші левелі гильдиясы. Енді бұның пропускысы әммесін алған десем болады, бірақ элитный пропусктың ярымы қалып кетіпті. Енді манаяқ бетінде тұрған бұл эволюцияларын қойып қойды, бірақ мына жерге пышық, художник хедшот, кейін хедшот 46% қойып қойды екен. Ендігіні бітті бұның ауы 13-ші левел қойып қойды деген, Дигл 12-ші левелді қойып қойған екен. Бұның енді успех кібрейтінін көреміз. Успех кібрейтінінде топ 5-ке хедшот. Короче, бұнам убита машина 8. Короче, бұнам көрдік. Енді Аделайданың ғанам көрдік. Аккаунтиям зор, өзіям зор. Короче, енді күтілмеген тиктокер емес. Тиктокі бар, бірақ тиктокер емес. Қазақ емес, стример емес. Бірақ ол Қарақалпақстандан номер 1 болған ютубер. Қарақалпақ бала бұл Арман. Арманның аккаунтын көруге енді кеттік. Арман көріп тұрған болсаң комментария жазасың ғой, күтемін. Енді Арманның аккаунтын көруге кеттік. Давайте. Арман бір күн алдын кірген екен. Бұның аккаунтын көреміз. Бұның аккаунтында анимациялар бар ма, жоқ па? Анимация қоймаған екен. Скиллерін қойып қойды, бірақ мен загрузка қылмағанмын. Міне мынандай скиллер қойып қойды. Короче, бұның пропускысы 1-2 пропускі. Бұның енді пропускі 1-2 бұл пропуск болса алған. Енді мына жаққа қойып қойғаны 3 all the way четкий скин қойып қойды екен. Мына жерге ястребпенен драважын қойып қойды. Мына жерге художник хедшот қойып қойды. Енді бұның гильдиясы, Ноткен гильдиясы левел 5-ші левел екен. 21 адам бар екен ішінде. Добро пожаловать, обычный деп қойды. Енді бұл көп ойнамайды деген, көп ойнамайды ұқсайды. Бұл міне хедшот 34%, 25. Меніңше көп ойнамайды. Егер ID керек болса, жерде хамесінің ID жазылып тұрыпты. Ал сіздермен бірге болған Қыры Батырхан. Төменге түсіп лайк, подписка, коммент жазып қойын. Поддержка қылып қойын.